қазақстанның тарихында алға рет президенттік сайлауда бәсеке мықты болды Жет кандидаттың арасындағы саяси сайыс өтте тартысты өтті бұл туралы америка құрама штаттарынан келген байқаушылар айтып отыр олар саяси процесті Нұрсултан, алматы шымкент қалалары мен ақмола облысындағы алпыс сайлау учаскесінде бақылады бүгінде қазақстанда оппозициялық күштердің рөлі артып отырғанын байқаға болады егер сайлауға дейін әміржан қосановқа сайлаушылардың 6 жеті ғана дауыс береді десе бүгін бұл кандидат 15%-тен көп дауыс жинағанын көріп отырмыз сіздің мемлекет демократиялық қоғам құру жолында үлкен қадам жасады саяси процеске дейін біз жеті үміткердің бәрімен кездестік олардың барлығы сайлау алды науқанның ойдағыдай өтіп жатқанын сондай ақ дауыс беру қорытындыларына сенетінін бірауыздан айтты